судың да сұрауы бар. Алматы облысында жұрт 297 миллион теңгеге тартылған ауыз судың иілігін көре алмай отыр. Себебі Қызыл Шекара ауылын тіршілік нәрімен қамтуы тиіс жаңа сорғы небәрі 4 ай ішінде істен шығыпты. Бұл аздай, биыл елді мекенде арық тарту үшін 87 миллион теңге бөлінген. Бірақ бұл жұмысты мойнына алған компания 2 ай бойы 50 метр жерді ғана қазып істі егіз аяңға салуда. Қызыл Шекара ауылының тұрғындары 20 жылдан аса тіршілік нәрінен тарығып келген. Былтыр ғана Ақбұлақ бағдарламасымен таза су тартылып, жұрт бөркін аспанға атып қуаныпты. Бірақ араға бар жоғы 4 ай салып, жап жаңа сорғы күйіп кеткен, сөйтіп халық тағы сусыз қалды. 3-4 ай істетті, жаңағы насос күйіп кетті. Ол насос осынға дейін жоқ. Міне қанша ай болды ана судың иесі тұрған жерде біле? 3 ай болды. Күнде су жоқ. Қазір ауыл ескі құдықтың суымен күнелтіп отыр. Онда да тіршілік нәрі тәулігіне санаулы сағат қана беріледі. Бұл аздай мал мен егіннің арқасында нәпақасын тауып отырған жұрт ағын суға да жарымай келеді. Биыл оны да тартуға 87 миллион теңге бөлініпті. Алайда жұмыс мардымсыз жүріп жатыр. Осы 87 миллион теңге ақша, осы қаражатты әрендігенбіз, неше әкімшілікке бар, ана экскаваторымен биыл қазылып бітпейді. Бір дұрысырақ экскаватор алып келсе. Екі айдан бері істеліп жатқан жұмыс, анадан анаған есептейтін болсаңыздар, әзір бір ары кетсе бір 50 метр ғана жер қазылды. Екі айдың ішінде 87 миллион теңгені өстіп талантарға салу керек пе? Енді ол қазір 15-20 күннен кейін тоң түседі, ол тоқтайды. Ол қазалмайды, ана сылтау, мына сылтау. Ағын судың ауылға жетуі үшін 25 шақырым жер қазылуы керек. Әрі құжат бойынша бұл жұмыс желтоқсанның біріне дейін бітуі тиіс. Ал Сүмбе ауылдық округінің әкімі тендерді ұтып алған компанияның атын да білмейтін болып шықты. Десе де олардан жұмыстың нәтижесін талап етеміз деп сендіріп отыр. Келген экскаваторлардың бірі ақау шықты да, қайтадан алып кетіп алдыңғы күні. Кеше күні қайтып алып кеп, қайтадан бастап жатыр. Бітіруге тырысамыз. Артына түсеміз. Міндетін алғаннан кейін бітіруге тиісті. Болмаса заң арқылы сөйлесеміз. Ал 300 миллионға жуық теңгеге жүргізілген ауыз суға жауапты компания бұзылған сорғының орнына жаңасын әкеліп орнатқан. Алайда екіншісі де жарты сағаттың ішінде күйіп кетіпті. Енді құрылғыны үшінші рет сатып алмақ. Келесі аптада кран барады деп уәде берген болатын, өткен аптада. Содан кеше бері тағы хабарластым. Ол кранды енді бүгін тағы хабарласқам. Ертең келеді деп отыр. Кран келіп, ана күйіп кеткен насосты шығарып қайтадан алып барып. Қазір Қызыл Шекара ауылындағы бұл мәселені прокурорлар да бақылауға алған. Олар талдау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Егер тіршілік нәрін тарту кезінде ақша жымқыру дерегі дәлелденсе, қылмыстық іс қозғалатынын мәлімдеді. Нұргүл Нұрланқызы, Гүлмира Әбіқай, Ернат Бортыбаев, КТК, Алматы облысынан.